Қазақстанға келгісі келетін шетелдіктер жыл басынан бері электронды форматта виза ала алады. Ол үшін міндетті түрде біздің тараптан шақырту жасалуы тиіс. Өңірде мұндай жаңашылдықты пайдаланғандар бар. Бүгінгі күнге дейін 90 өзге мемлекет азаматына теріскейден шақырту жіберіліпті. Толығырақ арна тілшісі Маржан Қасымбек баяндасын. Инвесторлар, туристтер мен шетелдіктер. Жыл сайын өңірімізге өзге мемлекеттерден жүздеген азамат келеді. Олар Қазақстанға атпасын бұрардың алдында виза алулары тиіс. Бұл бәрімізге де белгілі. Биылдан бастап аталған процесс бір шама жеңілдеді. Енді рұқсат қағазға электронды түрде қол жеткізуге мүмкіндік бар. С 1 января 2019 года үстіміздегі жылдың бірінші қаңтарынан бастап шетелдіктер визаны электронды форматта алалады. Қызмет, рұқсат қағазды тек шақырту арқылы рәсімдейтіндер үшін қол жетімді. Яғни, олардың қатарына елімізде іскерлік қарым-қатынас орнатқан азаматтар, Қазақстанда емделгісі келетін жандар мен саяхатшылар жатады. Өзге мемлекет тұрғын шақыртушы адам көші-қон қызметіне өтініш білдіреді. Егер барлық талап орындалса, қазақстандық тарап 9 саннан тұратын нөмірге қол жеткізеді. Кейін оны шетел азаматы арнайы порталға енгізеді. Осылайша елімізге келуге мүмкіндік беретін құжатты әп-сәтте рәсімдейді. Жалпы туристік электрондық визалар 117 елдің өкілдеріне беріледі екен. Ал іске және емделуге арналған рұқсат қағазды 23 мемлекеттің адамдары ала алады. Осы портал арқылы шетел азаматтары электронды түрде үйден шықпай-ақ өзінің визаларын өзі құжаттандырылған стандарт бойынша рәсімделген өтініштерін электронды түрде жазып, осындай үйден шықпай-ақ визаларын алуға осындай мүмкіндіктер біз осындай мүмкіндік қалып отырмыз. Электрондық визамен тек Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларындағы әуежайлардың бақылау пунктеріне келуге болады екен. Жалпы жыл басынан бері теріскейліктер шетел азаматтарына 90 шақырту жіберген. Маржан Қасымбек, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.